Румынияда бүгін президенттік сайлаудың екінші туры өтеді. Саяси сайыста премьер-министр Виктор Понта мен ұлттық либералды партияның өкілі Клаус Йоханнес бағын сынайды. Бұдан екі аптадан бұрын өткен сайлаудың бірінші турында Понта сайлаушылардың 40%-дан астам дауысын жинады, ал Йоханнесті қолдап халықтың 30%-дан көбірек бөлігі дауыс берді. Шара барысында елде 19 мың сайлау бөлімшесі жұмыс істейтін болады. Ал шетелдерде жүрген румыниялықтар үшін әлемнің бірқатар елдері 295 сайлау бөлімшесі ашылған.